Так, құрметті достар, мінекей, клиентімізге осындай алғалы жатырмын. Өте тамаша екен мынау. Сапасын да көрдім жаңағы неден, камерадан. Мынау мына жері 360 градусқа айналып бұрыла береді, былай да, былай да и былай да бұрыла береді екен да. И мына да қозғалады екен, мынау арқылы қозғалады. Және мысалға, мына жерде сигнал тревога жасаса болады екен. Бұл күнмен де жұмыс жасайды екен и тоқпен де жұмыс жасай береді екен. Мына жерге зарядчик қойып қоясың да, и тоқпен де істей береді, яғни. И бұның бір жақсы жері, еще үйде приложениемен істете бересің. Андай бір мынандай регистрационный андай зат сатып алып жүрмейсің да, экран сатып алып жүрмейсің, үйде телефонмен ақ та қарай береді екенсің. Осыны қазір біз бір клиентке алайық деп жатырмыз, қорасына екі үш штук алайық деп жатырмыз. 4К түсіреді екен действительно. Вот осыны алып қалыңыздар, бағасы бар болғаны 35 мың теңге. Қораға или даладан зарядталсын десеңіз, далаға да қоюға болады, есіктің алдына да қоюға болады.